Елімізде кино саласына 5 миллиард 600 миллион сенге бөлінді. Бұл қаржыға алпыстан аса фильм сүрлет Ұлттық киноны қолдау мемлекеттік орталығының өкілдері бұл 18 толық метражды, 19 директі және 17 қысқа метражды кино түсірілетінін хабарлады. Ал анимациялық жобалар саны 8. Орталық басқарма төрағасының орынбасары Бауыржан Шүкенов бөлінген қаржының көбі әлеуметтік маңыз бар фильмдерге жеткізді. Жалпы елде кино түсіруге жобаға екі жыл бұрын 40-қа жоқ фильм қаржыландырылған еді биыл бюджет ақшасына фильм түсіру үшін байқауға екі жүз сегіз өтініш жіберілген ұйымдастырушылар оны ашық өтті деп есептейді биылғы жылғы сараптама тобы сексен пайызға өзгерген оның да құрамының негізі жастар сараптама тобының қызметі ә, мейлінше әділ шыншыл өтті деп ойлаймын әрине бәйгеге түскен көп дүниелерге жастарымызға әр қайсымыз қалғадырымыз келгенше ақыл кеңесімізді беруге тырыстық